Армысыздар, эфирге жаңалықтар, студияда Мөлдір Доспаева. Президент Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаевты қабылдады. Жоғарғы палата спикері мемлекет басшысына депутаттардың өңірлерге сапары жөнінде баяндады. Сондай-ақ жолдаудағы негізгі бағыттарды жүзеге асыру жөніндегі заң шығару жұмыстары туралы айтты. Қасым-Жомарт Тоқаев еліміздегі әлеуметтік экономикалық және саяси реформаларды заңнамалық тұрғыда сапалы қамтамасыз ету жайын атап өтті. Бұдан бөлек кездесуде ТМД-ға мүше мемлекеттердің парламентаралық ассамблеясы кеңесінің мерейтойлық жиыны әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының 7-ші съезіне дайындық барысы талқыланды. Бұдан бөлек мемлекет басшысы премьер-министрдің орынбасары қаржы министрі Ерұлан Жамаубаевты да қабылдады. Сала басшысы президентке үкіметтің қаржы экономикалық салада атқарылып жатқан жұмысы жөнінде есеп берді. Кедендік әкімшілендіру ісін жетілдіру, шетелдегі қаржыны қайтару және елден ақшаны заңсыз шығаруға қарсы іс-қимылдар туралы да баяндады. Жиында елдің әлеуметтік экономикалық дамуы да талқыланды. Мемлекет басшысы Ерұлан Жамаубаевтың есебін тыңдап болған соң бірқатар тапсырма берді. Бес майнинг фирмасы Астана Хаб орталығы арқылы 8,5 миллиард теңгенің жеңілдігін алған. Бұл туралы Республикалық есеп комитетінің бөлім басшысы Ақылбай Ыбыраев мәлімдеді. Оның айтуынша, аталған бес ұйымның біреуі ғана майнинг фирмасы ретінде тіркелген. Қалғаны өздерін стартап компания ретінде көрсеткен. Бүгін цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасын іске асырудың аралық бағалауы талқыланды. Есеп комитетінің өкілдері цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсіп министрлігі мемлекеттік бағдарлама арқылы игерілген қаржыға қажетті деңгейде мониторинг жүргізбеген деп отыр. Астана Хаб регистрируется все инновационные проекты. Қолданыстағы заңнама бойынша олардың бұл әрекетін заңсыз деп айтуға келмейді. Заңнаманың ескерусіз қалған тұсын пайдаланған деуге болады. Сондықтан біз бүгін осы олқылықты реттейтін заңнамалық өзгеріс енгізу мәселесін ұсынып отырмыз. Ал цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрінің орынбасары Асқар Жамбақин аталған қаржы желге ұшты деумен келіспейді. Айтуынша, стартап ретінде тіркелген компанияларда Астана Хаб ұйымының базасына ене алады. Қазір бұл мәселені шешу үшін тіркелу ережесіне өзгеріс енгізіп жатырмыз. Астана Хаб ұйымының кез келген резиденті салық, кеңсе жалдау және өзге де мәселелер бойынша жеңілдіктер ала алады. Сондықтан мұндағы қаржы желге ұшты деуге болмайды. Шығыс Қазақстан облысында медициналық мекемелер тегі медициналық көмектің кепілдік берілген көлемі тізіміндегі препараттарды сатып ала алмай отыр. Сала мамандары ауруханалар мен емханаларда қажетті дәрі-дәрмек қорының таусыла бастағанын айтады. Тіпті қарапайым ине мен ертінділерде жоқтың қасы. Жауапты дәрігерлер препараттарды өз еркімен тендер арқылы сатып алуға сескеніп отыр. Олардың әрекеті мемлекеттік сатып алу заңы мен халық денсаулығы туралы кодекске қайшы келуі мүмкін. Бар мәселе денсаулық сақтау министрлігінің дәрі-дәрмектің шекті бағасын реттейтін тәртіп туралы бұйрықты бекітпеуінде болып отыр. Былтыр бұл құжатты медициналық мекемелер қаңтар айында алған, ал биыл сәуір айы болса да заңды қағаз әлі қолдарына тимеген. Кепілдік берілген тегін медициналық көмек көрсетуге қажетті препараттар бұйрықта нарық бағасынан әлдеқайда төмен бағамен бекітілген. Сондықтан натрий хлоридін 100 миллилитрден ала алмаймыз. Біз 200 миллилитрден алуға мәжбүрміз. Өкінішке орай жеткізуші компаниялар дәрі-дәрмекті бұрынғы бағамен бере алмайды. Өйткені препараттар қымбаттап кеткен. Ал оны реттейтін бұйрық болмай тұр. Денсаулық сақтау басқармасы, денсаулық сақтау министрлігіне дейін хат жаздық. Бұл мәселе алдағы уақытта өз шешімін тауып, тиісті бұйрық қабылданады деп сенеміз. Осы шығыс Қазақстан облысында мемлекеттік сатып алу үрдісінен тағы да шикілік шықты. Жергілікті кәсіпкерлер 3-ші жыл қатарынан шенеуніктердің шешіміне шағымданып отыр. Бұл жолғы даудамай жол құрылысына қатысты. Іскер азаматтардың айтуынша тапсырыс берушілер тендер өткізіп кейін бір жақты ұйғарыммен бас тартқан. Кейде тіпті ірі жобаларды лотқа бөлмей жасанды монополистерге бере салады дейді. Мемлекеттік аудит органдары бірқатар заң бұзу деректерін анықтады. Олар жөнінде тілшіміз айтып берсін. Нұрлан Ахметханов жол құрылысы компаниясында 7 жылдан бері механизатор болып еңбек етеді.
қыс мезгілінде тапсырыс болмағандықтан кәсіпорын жұмысшыларға ай сайын 60 мың теңгеден жәрдемақы төлейді. Ал көктем келісімен қызу жұмыс басталып жалақы беріледі. Алайда биыл құрылыс кешеуілдеп жатыр. Нұрлан тағы да уақытша төлемге телміріп қалды. Дәл қазір компанияда жұмыс істейтін 300-ден астам адамның жай күйі осындай. 4 месяц, да, готовим технику. 4 айдан бері техникаларды дайындаумен жүрміз. Тек жәрдемақы аламыз. Ал ол қаражат отбасымызды асырауға жетпейді. Оның үстіне қазір нарықтағы баға шарықтап кетті. Тездетіп құрылыс маусымын бастап, жалақы алғымыз келеді. Әдетте құрылыс маусымынан бөлек қыста жолдарды күтіп ұстау жұмыстары жүргізілетін. Әйткенмен мемлекеттік сатып алу басқармасы бұл бағыттағы тендерді 90 айында бір лотпен ғана өткізе салған. Құны 12 миллиард теңге, ал мерзімі 3 жыл. Бұл байқауда ірі компания жеңімпаз атанған. Кәсіпкерлер шенеуніктердің өздері қолдан монополист жасағанын алға тартып отыр. Надо проводить конкурсы на жолдың әрбір учаскесіне бөлек байқау өткізу қажет. Әрқайсысының мерзімі бір жылдан аспағаны жөн. Сонда бәсекелестік пайда болады. Ал бәсеке арқылы мемлекет қаржысында үнемдеуге болады. Шағын және орта бизнес өкілдеріне мүмкіндік берілуі керек. Ал бізде бір ғана ірі компания ұтып алады. Байқауға қатысты мемлекеттік аудит департаментінің де айтары бар. Тендерге қатысқан екі компанияның бірі негізсіз жолдан ғана анықталған. Өз кезегінде жалғыз қатысушымен байқау өткізілмеуі тиіс еді. Қазір аталған іс апелляциялық комиссияда қаралып жатыр. Сондай ақ мекемеге Семейдегі жол жөндеу жобасының тендеріне қатысты арыз шағым түскен. Причиной тому послужило уменьшение объема. Тендер тоқтатылды, өйткені біз жобадан бір көшені алып тастадық. Ол Шуғаев көшесі. Сәйкесінше жоба құны арзандады. Тапсырыс берушінің мемлекеттік сатып алу конкурсын мерзімінен бұрын тоқтатқаны белгілі болды. Бұл жерде әкімшілік жауапкершілік қарастырылған. Лауазымды тұлғаға қатысты 5 әкімшілік хаттама толтырылады. Мемлекеттік мекеме енді 765 мың теңге көлемінде айыппұл арқалайтын болды. Ал тендер екінші рет жарияланып қойған. Алдыңғы жоба құны 3 миллиард теңге болса, содан 80 миллион теңге шегертіліпті. Кәсіпкер Бауыржан Қайранбаев алғашқы байқауда 150 миллион теңгеге дейін жеңілдік ұсынған екен. Тапсырыс беруші қаражатты үнемдеймін деп, керісінше шығынға батып жатқанын кейіпкеріміз түсінбейді ал. Соны қорытысын шығару керек болатын. Біз енді өз ойымыз ана қорытындысында біз ұттық па деп ойлаймыз. Олар оның қорытысын көріп, соны жарияламай қойды. Тапсырыс берушінің мәслихат шешімінсіз тендерді мерзімінен бұрын тоқтату дерегі облыста бұрын да болған. Все наше обращение. Біздің арыз шағы мемлекеттік аудит департаментінде қаралды. Алайда тексеріс жұмыстары жүргізіліп болғанша жоба аяқталып үлгерді. Тапсырыс берушілер өздерінің қалауына ақыры жетті. Салада өзге де заңбұзушылық деректері белгілі болды. Бармақ басты, көз қысты әрекеттер кәсіпкерлік көкжиегіне кері әсерін тигізіп жатыр. Ал бәсекесіз құрылыстың сапасы да күмән ұялатады. Еркебас Мадияров, Жігер Бабаханов, Шығыс Қазақстан облысы, хабар 24. Алматыда ақбұлақтық атқыш Игорь Дужновқа қатысты сот отырысы өтіп жатыр. Бүгін қылмыстық оқиғаның куәгерлерінен жауап алынды. Сот талқылауы барысында Дужновтың аңшылық мылтық пен оқ-дәрілерді 2014 жылдан бері заңсыз сақтап келгені анықталды. Полиция тарапынан да мылтық дер кезінде іздестірілмеген. Сол жылы Дужнов үсті-түссіз жоғалып кеткендіктен оған іздеу жарияланады. Еске сала кетсек, былтыр қыркүйек айында 55 жастағы алматылық кәсіпкер өз үйінің ауласында сот орындаушысы мен көмекшісін, екі тәртіп сақшысын және үйдің жаңа иесін атып өлтіреді. Олар сот шешімі бойынша Дужновты үйінен шығаруға барған еді. 2014 жылы Алатау аудандық полиция басқармасы Дужновты іс-түссіз жоғалды деп жариялады. Ол табылмағандықтан оның атына жазылған қару-жарақ тіркеуден алынды. Сол жылы 2 тамызда әкімшілік полиция басқармасы қызметтік және азаматтық қару айналымын бақылау бөлімі тарапынан қалалық полиция департаментіне Дужновтың меншігіндегі мылтықты қылмыстық қару деп тіркеу жөнінде хабарлама жіберілді. Алайда ол қылмыстық қару деп танылмағандықтан осы қылмыс жасалғанға дейін ақпараттық базадан алынып тасталған, бірақ қаруды іздестірмеген. Солтүстік Қазақстан облысында көтерме саудамен айналысатын кәсіпкерлер қанттың бағасын негізсіз қымбаттатқан. Бұл туралы бәсекелестікті қорғау департаменті өкілдері мәлімдеп отыр. Мамандар арнайы жүргізген мониторинг барысында кейбір пысықайлар елдегі жағдайды өз пайдасына асырып, құмшекердің бағасын наурыз айында бірден 25%-ке дейін өсірген. Осылайша өзара келісіп
қымбатшылықты қолдан жасағандар нарықтағы өз үстемдігін пайдалана отыра заң талаптарын бұзған. Енді кәсіпкерлер жақын арада баға саясатын реттемесе оларға қатысты тексеріс жүргізеді. Жалпы айта кетейік, қазір аймақта көтерме қант саудасымен 7 компания айналысады. У двух из семи названных субъектов рынка. Екі сыбайлас кәсіпкер өзара келісіп, бір уақытта қант бағасын қымбаттатқан. Оларға біз ескерту жасадық. Енді бір ай көлемінде жағдайды реттеулері қажет. Егер олқылықтың орнын толтырмаса, әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Айыппұл салынатын болады. Павлодар қаласында да көтерме сауда өкілдері қарақұмық бағасын асыра көтерген. Екі ірі кәсіпорынның бәсекелестікті қорғау заңнамасын бұзғаны белгілі болды. Қазіргі уақытта кәсіпкерлерге тиісті ескерту жасалып, 30 күн уақыт берілді. Аймақтағы жұмыртқа өндірушілер де өнім бағасын бірнеше ай бұрын негізсіз көтеріп жіберген. Тексеріс барысында жұмыртқаның өзіндік құны 15%-ке, ал көтерме саудадағы бағасы 40%-ке өскен. Салалық ведомство мұны растап, шешім қабылдаса фабрикаларға айыппұл төлеуге тура келеді. Для Шарбақтакус 3 миллиона. Құс фабрикаларының біріне 3 миллион теңге, екіншісіне 19 миллион теңге айыппұл салынуы мүмкін. Десе де кәсіпорындар біз жүргізген тексерістің шешімімен келіспей отыр. Сондықтан нәтижелерімізді комиссияға жолдадық. Тексеріс нәтижесін агенттік өкілдері алдағы апта ішінде қарап аяқтауы тиіс. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Елде құқық қорғау органдарының 9 қызметкері қаңтар оқиғасы кезінде ұсталғандарды азаптады деген күдікпен тергеліп жатыр. Бұл туралы бас прокурордың орынбасары Ерлік Кененбаев мәлімдеді. Енді мұндай істерді анықтауды жеделдету үшін заңға өзгеріс енгізіледі. Қазір бұл іспен бас прокуратура айналысып жатыр. Алдағы уақытта құқық қорғау органдарымен түзеу мекемелерінде жаппай бейнебақылау камераларын орнату қолға алынады. Бұл мақсатқа 3,5 миллиардтан астам қаражат бөлінген. На сегодняшний день возбуждено 280 уголовных дел. 280 қылмыстық іс қозғалды. Арнайы органдар мен полицияның 9 адамы қамауды. Объективтілік үшін бұл істер сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет пен арнайы прокурорлардың өндірісінде. Күннің күрт жылынуы біраз өңірді әбігерге салды. Ал келер аптада солтүстік Қазақстан облысында ауа температурасы күндіз 16, түнде 6 градусқа дейін жылиды. Демек, қар көбі сөгіліп, өзен көлдер қарғын суға толады. Сондықтан өңірдегі төтенше жағдай қызметі шұғыл әрекет ету режиміне көшкен. Әсіресе су басу қаупі бар саяжайлар маңын бақылау күшейтілді. Осыдан екі күн бұрын еліміздің бір қатар аймағында боран соғып қар басып қалған болатын. Алайда бүгін күн күрт жылынып, кейбір елді мекен тұрғындарын қызыл су әлекке салды. Төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильиннің айтуынша елімізде 157 елді мекенді су басу қаупі бар. Ақмола облысына қарасты Аршалы, Атбасар, Астрахан және Ерейментау аудандарында тасқынға қарсы шаралар қолға алынды. Мамандардың мәліметінше өңірдегі 200-ден астам елді мекенде қауіп басым. На территориях на сегодняшний день проведены взрывные работы на 57 участках рек. Бүгінде орталық солтүстік облыстардағы су қоймалары 60-70%-тен астамға толған. Осы айда өзендердің 57 учаскесінде жарылыс жұмыстары жүргізілді. Төтенше жағдай департаменттері 2000-ға жуық елді мекенді тексерді. Оның ішінде 197 ауылдық округ әкімдеріне су тасқынына дайын еместігі туралы ескертулер берілді. Эвакуацияланатын халықты және ауыл шаруашылығы жануарларын орналастыру учаскелерін қабылдайтын 2502 пункті дайындалды. Бүгін Батыс Қазақстан облысындағы Шалғын ауылында ерген қар суы мектепті шайып кетті. Ескі нысанға едәуір зақым келген. Әсіресе жергілікті тұрғындардың қаражат есебінен салынған қосымша ғимарат қатты бүлінді. Пеші опырылып қалды. Оқу құралдары малмандай су болған. Ауылдағы ағайын өз күшімен мектептің ішін реттеп аулаға құм төгіп жатыр. Өзге әлеуметтік нысандар мен жеке тұрғын үйлерге су кірмеген. Елді мекенде 60 шақты үй бар. Білім ордасында 37 бала оқиды. Олар бүгін сел баспаған сыныптарда оқып шықты. Шағын мектеп апатты деп танылған. Тұрғындар жыл сайын биліктен жаңа ғимарат салып беруді сұрайды. Алайда әкімдік жобаны кейінге шегере берген. Өзеннің суы емес, қардың суы. Ол қолай жерде орналасқан ауыл, қардың суы еріп, сол ауылдың ішімен өткенде бір жақ бұрылып мектептің іргесіне келген. Мектеп бұл жерде 1967 салынған. Сосын 2007 жылы ауылдың тұрғындары мектептің ұжымы өз күштерімен
14 квадратметр жалғаған тағы да. Сол фундаменті анан, ғимараттардан фундаменті төмен, сол зданиға кірген. Жалпы келесі жылға жаңа мектеп салу жоспарда тұр. Пайызы дайын емес. Енді жасалады, келесі жылға жалпы облыстық республикалық жоспарға кіріктіріп. Кенет ерген қар суы Сағыз ауылына да қауіп төндірді. Атырау облысының Қызылқоға ауданына қарасты елді мекеннің ішінде қар суы ұлғайып, Ноғайты өзенінің де деңгейі көтерілген. Су басу қауіпі төнген 24 үйдің тұрғыны қауіпсіз жерге көшуге тас түйін отырған. Абырой болғанда тасқынның беті тез қайтты. Дегенмен ауылда су кіру қауіпі бар 11 учаске бақылауда тұр. Айнұр Қуатқызы өңірдегі тілшілердің көмегімен хабар 24 үшін. Солтүстік Қазақстан облысында тұратын ауыл халқының 20% сапасыз су ішіп отыр. Бұл туралы санитарлық-эпидемиологиялық бақылау департаментінің қызметкерлері хабарлады. Олардың айтуынша аталған елді мекен тұрғындары құдықтың суын тұтынады. Бірнеше ауданда сынама алынды, нәтижесі бактериологиялық талаптарға сай болмай шықты. Енді судың сапасы көктемгі тасқыннан бұзылуы мүмкін, дейді мамандар. Өйткені еріген қар суында түрлі зиянды заттар бар. Если в населенном пункте. Егер елді мекенді қар суы басса, тұрғындарға қайнатылған суды ғана ішуге кеңес береміз. Немесе дүкеннен сатып алған жөн. Өйткені қар суының құрамында ағзаға зиянды заттар болуы мүмкін. Мола облысының Степногорск қаласында жылу электр орталығы әбден ескірген. Стратегиялық маңыз бар нысан жарты ғасыр бұрын салыныпты. Естеріңізде болса, жақында ондағы қазандықтардан ақау шығып, шаһарда үйлер суып кеткен еді. Ал қазіргі ахуал қалай, мекеменің келешегі не болмақ? Тілшіміз Дамир Берікұлы айтып берсін. 45 мың халқы бар Степногорск қаласына энергия таратып отырған жылу электр орталығы 1966 жылы бой көтерген. 50 жылдан астам уақыт қызмет етіп келе жатқан нысанда өткен аптада бір емес екі бірдей қазандық араға күн салып, бірінен соң бірі жарылды. Нәтижесінде тұрғындар бірнеше тәулік тоңып отыруға мәжбүр болды. Пару дней вот проходят батареи такие. Слабые были у нас. Квартира прохладна. Да. То одна авария, то вторая. Постоянно аварии на ТЭЦ. Я қалалықтар соңғы жылдары жылу электр орталығының қондырғылары жиі бұзылатынын айтады. Мұны кәсіпорын басшылығы да мойындап отыр. Өйткені олар әбден ескірген, тозған темір жиі сыр береді. Бірақ ешқашан жылудың мүлдем тоқтап қалуына жол берген емеспіз, дейді энергетиктер. На данный момент у нас все устранено. Қазіргі таңда бізде барлық олқылықтар ретке келтірілді. Бүгінде 4 қазандық қалыпты жұмыс істеп тұр. Қалаға тиісті температураны беріп отырмыз. Ал жазды күні 3 қазандықты күрделі, тағы 3 қазандықты ағымдағы жөндеуден өткіземіз. Ол үшін 3,5 миллиард теңге қарастырылған. Жылу мекемесі басшысының айтуынша, қазандықтар 4 жыл сайын күрделі жөнделеді, бірақ ескінің аты ескі, сондықтан жаңарту қажет. Алайда оған қыруар қаражат керек. Мәселен, бір ғана қазандықты ауыстырудың өзіне қазіргі есеппен 14 миллиард теңге кетеді. Ал әлемдік экономика құбылып тұрған шақта жаңғырту ісінің жүзеге асуы екі талай екенінде мұндағылар жоққа шығармайды. Алайда қазандықтарды жаңартпай жағдай оңалмайтын секілді. Себебі шағын шаһарда апатсыз-ақ жылуға жарымай отырған үйлер бар. Например, у моей мамы, у нее первый этаж, трехкомнатная квартира, и их живут там двое человек, и там очень-очень холодно. У нас высотка тоже холодно дома, вода холодная, змеевик холодный стал. Жергілікті билік өкілдерінің сөзінше, осындай шағым жасаған пәтерлерді қазір арнайы мониторинг тобы аралап, жағдайды зерттеп жүр. Кемшілік кімнен анықталса, жұмыс соларға жүктеледі. Алайда көбіне баспана иелерінің өздері мен үйге жауапты меншік бірлестіктері кінәлі болып жатады, дейді тексерушілер. Стояки. Забитые. Кей үйлерде пәтерлерге жылу тарататын құбыр бекітіліп қалған болады. Одан қалды тұрғын үйлердің біразы ескірген. Ол да өзінің кері әсерін тигізеді. Кейде тіпті есік терезесі ашық шашық пәтерлерді кездеседі. Жылу мәселесімен бәріміз қосылып кешенді түрде күресуіміз керек деп ойлаймын. Мұна қаладағы тағы бір мәселе жылу электр орталығы мен қаланың арасы өте алыс, 28 шақырым. Ал осы екі аралықта жатқан 4 магистральды құбыр да ескірген. Сол себепті біраз жылу далаға кетеді. Оларды толық ауыстыру үшін 20 миллиард теңгеге жуық қаржы керек, дейді мамандар. Сондықтан әзірге үйлердің ауласындағы 7,5 шақырымнан астам желі жаңартылмақ. Себебі олардың да 80%-тен астамы көнерген. Жылда біз 2-3 пайызға жөндеу жасаймыз, бірақ износ жылда 2 пайызға өсет. Сондықтан біз бұл износты жете алмайды. Сондықтан үлкен қаражат бөлу керек. Сол бөлу қаражат жөндеу бойынша, қазір қаз центр ЖКХ бойынша
жұмыс жүргізіліп атырмыз. Сонымен жауаптылар алдағы уақытта қазандықтардың бұзылуын болдырмауға және желілердегі ақауларды барынша ретке келтіруге тырысамыз деп сендірді. Айтуларынша жылу беру маусымы біте сала жөндеу жұмыстарына кіріспек. Жалпы Степногорск жылу электр орталығы қазір осындағы 450 тұрғын үй мен 100-ден астам әлеуметтік және әкімшілік нысанға жылу таратып отыр. Дамир Берікұлы, Виктор Полянный, Ақмола облысынан, хабар 24. Пайдаланылмай жатқан ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлер жұмыс істеп тұрған шаруа қожалықтарына беріледі. Бұл туралы экономиканы монополиясыздандыру жөніндегі комиссияның екінші отырысында айтылды. Бұл президент тапсырмасы, деді Әлихан Смайылов. Отырыста негізсіз жекешелендірілген объектілерді мемлекет меншігіне беру тетіктері де қарастырылды. Ауыл шаруашылығы министрінің айтуынша, барлық өңірлерде дерлік жайылымдық жер мәселесі өзекті. Осы орайда 2,1 миллион гектар жер мемлекет меншігіне қайтарылды. Жиын соңында премьер-министр ауыл шаруашылығы министрлігіне жұмысты жандандыруды тапсырды. Елде қоршаған ортаның ластануынан өлім жүтім 2%-ке көбейді. Сенаторлар осылай деп дабыл қақты. Әсіресе Павлодар мен Қарағанды облыстарындағы жағдай күрделі. Мәселенің мән-жайын Назерке Абдрахманқызы тарқатып айтады. Қала халқы күнделікті ауада қалқып жүрген аммиак, күкірт, қорғасын, азот, диоксиді қалдықтарын жұтады. Салдарынан елімізде өлім жітім көбейген. Мамандар тіпті ауыр дерттің дендеп кетуінде экологиялық зардаптармен байланыстырады. Мәселен, кейінгі 3 жылда елімізде қатерлі ісікке шалдыққандардың саны 14%-ке артқан. Қазақстан Париж келісіміне орай 2030 жылға парниктік газдарды 15%-ға қысқартуды міндетіне алған. Есепті кезеңде нысаналы индикаторлардың орындалмауына байланысты экология мәселелерінің жол карталары пысықталып, нақтылануы керек және іс-шаралардың нәтижелі жүзеге асырылуы тиіс деп санаймыз. Әсіресе Павлодар мен Қарағанды облыстарында жағдай мүшкіл. 2020 жылы қоршаған ортаға зиянын келтірген шығарындылардың жартысынан көбі осы екі аймаққа тиесілі. Бір ғана ArcelorMittal теміртау кәсіпорны жылына 250 мың тонна зиянды қалдықты сыртқа шығарады. Бұл мәселе айта-айта жауыр болды, алайда ешкімнің тісі батпайды ма, әйтеуір әлі күнге дейін баяғы жартас бір жартас. Пока никакой динамики по снижению выбросов не наблюдается. Қанша айтылса да, қоршаған ортаға зиянды қалдықтардың шығарындылары төмендемей отыр. Ешқандай нәтиже жоқ. Біз аспандағы айды сұрап жатқаным жоқ. ArcelorMittal теміртау кәсіпорны ондаған мемлекетте жұмыс істейді. Бірақ ол елдерде парниктік газдардың шығарындылары жыл сайын 5-7%-ке төмендеп отыр. Демек, 10 жыл ішінде зиянды қалдықтардың жартысы қысқарар еді. Ал бізде еш өзгеріс жоқ. ArcelorMittal'дың күні бүгінге дейін нендей шара атқарғанын сенаторлар да білмейді. Сондықтан премьер-министрдің атына депутаттық сауал жолдап осы мәселені тексеру сұрады. Қоршаған ортаны көздің қарашығындай қорғау жалпыға ортақ міндет. Алайда еліміздің барлық дерлік аймағында экологияға орасан зор шығын келіп жатыр. Сала мамандары әсіресе ірі қалаларда ахуал мәз емес дейді. Егер қол қусырып отыра берсек, өлім жітім 2%-дан да артып кетуі мүмкін. Назерке Абдрахманқызы, Жандос Битабар, хабар 24. Түрк әлемінің мәдени астанасы енді Түркияның Бурса қаласы. Бұған дейін бұл миссия Өзбекстанның Хиуасына жүктелген еді. Бүгін Бурса қаласының тарихынан сыр шертетін халықаралық жиын өтті. Оған 20 елден 700-ден астам өнерпаз барып өз өнерін ортаға салды. Айта кетейік, көне шаһар ел ішінде падишахтар кенті деп аталып кеткен. Өйткені Бурсада Османлының 6 падишахы мен 20 шахзадасы жерленген. Түркі әлемі үшін тамаша кеш өтті. Тарихи сәтке куә болдық. Түркі әлемі үшін алдағы уақытта керемет дүниелер болады деген сенімдемін. Төл өнерімізден керемет әсер алдым. Түркі әлемі үшін айтулы шара. Бірлігіміз бен ынтымағымыз мәңгі болсын. Бурсаның тұрғыны ретінде биыл қаламыздың мәдени астана ретінде жариялануы мақтанарлық жағдай. Ұйымдастырушыларға алғыс айтам. Өзімді ата жұртта жүргендей сезіндім. Әзірге осы, келесі эфирде жүздескенше.